Әлеуметтік желіде «Қара қыз», «Дара қыз» лақап атта танылып жүрген жас әнші Ділназ Бердалиеваның марқұм Жанар Хамитоваға ұқсастығы қызу талқыға түсті. Көпшілік желіде танымал болған Ділназдың Жанар Хамитовамен ұқсастығы бар екенін айтуда. Дауысы керемет. Тура Жанардың дауысы сияқты ерекше. Өнерің өрге жүзсін, көзіме жас алдым, өзің ұқсағаныңмен, тағдырың ұқсамасын, деді пікір білдірушілер. Сондай-ақ Ділназ Бердалиева «Таңғы студия» сияқты көптеген бағдарламаға сұхбатқа шақырылуда. Жанар әпкемнің дүниеден озғанына 3 жылдан асып кетіпті. Біз адам баласының алдында қандай сынақ, қандай қиындық немесе қуаныш пен шаттық күтіп тұрғанын білмейміз. Бірақ рет берілетін өмірді мәнді де сәнді етіп сүруімізді Алла жазсын. Жанар әпкеме сырт келбетім я болмаса даусым, шашым ұқсаса да, тағдырым ұқсамасын, деп жазды ол Инстаграм желісіндегі жазбасының сипаттамасында.